1995 жылы жалпы ұлттық референдумның қорытындысы бойынша Қазақстанда азаматтары 90% дауысымен бірінші рет Қазақстан Республикасының референдум арқылы конституциясын қабылдаған болатын. Конституция ата заңымыз Қазақстанның мемлекеттілігін дамыту үшін, нығайту үшін өте маңызды болып табылады. Сондықтан да бүгінгі дін өкілдерін Қазақстандағы басын қосып, осы бейбітшілік және келісім сарайында басын қосып, Конституция күн алдында өз пікірлерін бөлісіп, түйіндеген басты ойы, басты тұжырымдамасы, бұл Қазақстан Республикасының Конституциясы барлық Қазақстанда мекендеген, Қазақстанда тұратын азаматтарға тең құқық береді. Олардың діни таңдауына кепілдік береді. Сондықтан да Конституция Қазақстанның даму көзі, Қазақстанның болашаққа нық сеніммен қарайтын тұрағы негіз болып табылады. Бүгінгі жиналыста қатысқан дін өкілдерінің барлығы бірауыздан айтқаны, Қазақстан бүкіл әлемге өзінің татулығымен, өзінің келісімімен, өзінің бейбітшілігімен танымал болды. Қазақстандық модель елбасының салиқалы саясатының арқасында орныққан тұғыры болашаққа осы конституция арқылы қарауға нық сенім беретін барлық жиынға қатысушылар бірауыздан айтып отыр. Екінші, Қазақстанда 2003 жылдан бері дін лидерлерінің съезі өтеді. Осы уақытқа дейін 6 съез ұйымдастырылды. 6-шы съездің қорытындысы бойынша еліміздің төрінде Нұрсұлтан қаласында Назарбаев атындағы конфессияаралық және дінаралық диалогты дамыту орталығы құрылған болатын. Осы орталықтың бүгінгі тұсаукесер рәсімі деп атап өтуге болады. Осы Назарбаев орталығы арқылы біз елбасының дін саласындағы, конфессияаралық саладағы, Қазақстандағы орныққан толеранттық қағидаттарды дүние жүзіне паш ету мақсаты қойылған. Сондықтан да біз алда уақытта да осы дін өкілдерімен тең құқылы, тең деңгейдегі өзара түсіністікпен, өзара сыйластықпен орнатып келе жатқан сұхбатты, диалогты дамытуға барынша күш саламыз деген ойдамын.